Үкімет жанынан президент тапсырмаларын орындау бойынша құрылған арнайы жұмыс тобы іске кірісті. Оған премьер-министрдің орынбасары Ерболат Досаев басшылық етеді. Құрамына Нұр Отан партиясының өкілдері, әлеуметтік-экономикалық блок, инфрақұрылымдық даму, ішкі істер министрліктерінің және жергілікті атқарушы органдардың өкілдері кіреді. Жұмыс тобы екі ай ішінде кешенді шаралар тізімін әзірлеуі қажет. Комиссия жұмысына үкіметтік емес ұйымдар мен сарапшылар да тартылады. Биылдан бастап сатып алу мүмкіндігі бар жалдамалы тұрғын үй салынбайды. Есесіне мемлекет меншігіндегі пәтерлерді жалдап тұру мүмкіндігі артады. Ал құрылысқа қазынадан 35 миллиард теңге бөлінеді. Осы арқылы тұрғын үйді пайдалануға беру көрсеткішін 8%-ға жеткізу көзделген. Әріптесім Мерей Мұратханқызы тарқатады. 10 жыл бойы пәтер кезегінде тұрған Самал Қалмаханова жаңа жылды жаңа қоныста қарсы алды. Үш баланың анасы нұрлы жер бағдарламасымен екі бөлмелі пәтерге ие болды. Жас отбасы алдағы 20 жылда 47 мың теңгеден төлеп тұрады. Бірақ кейін бұл үйді меншігіне алуға құқылы. Біздің балаларымыз емін еркін жүр, өздерінің үйлері, мысалы, үлкен шаршы метр, жүгіріп жүр, мысалы, тар жерде отырмайды, кен жер. Өте қуаныштымыз, балаларымыз өте риза, мысалы, бұл үйге, былай қарап тұрсаң, біз әлі күнге дейін сене алмай жүрміз. Кейінгі үш жылда 18 мыңнан аса отбасы осындай мүмкіндікке ие болды. Нұрлы жер бағдарламасы аясында сатып алу құқығы мен жалдамалы пәтер салу өткен жылы тоқтатылды. Енді жалдамалы баспана сатылмайды. Ал осы бағыттағы құрылысқа биылдан бастап 35 миллиард теңге қарастырылған. Ал мүлік мемлекет меншігінде болады. Ол уақытша емес, өмір бойысында тұра беру мүмкін, бірақ ай сайын төлейтін ақшасы нарықтағы орта баға қарағанда әлдеқайда төмен. Нақты бағасы қазір нарық бойынша әлі шыққан жоқ, бұл пәтерлер енді ғана салынып жатыр, бірақ та жергілікті билік өкілдерінің айтуы бойынша олардың бағасы әлдеқайда төмен болады. Сондықтан да осы әлеуметтік төлемдерге күн көріп отқан халықтың топтары үшін де қолжетімді болады. Деректерге сүйенсек, жыл сайын Қазақстанда 300 мыңға жуық адам пәтер кезегінде тұрады. Салынып жатқан әлеуметтік баспана саны 3 мың ғана. Биыл көрсеткішті 4 мыңға жеткізу жоспарланған. Сатып алу құқығымен де жалдамалы пәтерлер салынып жатыр. Бұл басқа бағдарлама, басқа бағыт негізінде. Мысал үшін Самұрық қазына қоры осы бағыттағы пәтерлерді салып жатыр. Ал енді Нұрлы жер бағдарламасындағы арнайы бұл бағыт енгізуі, ол кезекте тұратын адамдарды барлығын пәтермен қамтамасыз ету мүмкін емес екендігіне көз жеткен соң, арнайы осы арендаға қатысты үйлерді салу, яғни бұл ең алдымен де осы бағыт аясында бөлінген қаржыға жаңадан құрылыс компанияларын тартуға мүмкіндік береді. Яғни құрылыс компаниялары бұл бағдарлама негізінде ақша алу арқылы жалпы елде салынатын пәтерлердің саны артады. Тұрғын үй құрылысы бойынша Қазақстан ТМД елдерінің ішінде көш бастап тұр. Биылдың өзінде тек нұрлы жер бағдарламасы шеңберінде 13 миллион шаршы метр тұрғын үй салынады. Мұның сыртында инвесторлардың демеуімен 20 мың баспана тұрғызылмақ. Жалпы жыл өткен сайын үй құрылысы қарқын алып келеді. Нәтижесінде 2030 жылға қарай әрбір қазақстандыққа 30 шаршы метр тұрғын үй бұйыруы тиіс. Мерей Мұратханқызы, Ерзат Зайтхан, Астанадан, хабар 24.